Самқұмының сары даласында туған, өмірін еңбекпен өрген жан Мадияр Іздібайұлы. Бала кезінен малдың бабын танып, атасының жолын жалғап келеді. Қиындыққа мойымай, ерінбей еңбек еткен, маңдай терімен тіршілігін жасаған шынайы еңбек адамы. Осы арада отырғанымызға 50 жылға жуықтап қалды, 48 жыл болды. Баяғы Сапқо Союздың кезінде Самсаққозының қыстауы болып еді осы ара. Әкемізден қалған осы төбенің басында әлі сол жерде мал бағып келе жатырмыз. Төрттіліктің малдың төртеуі де бар осы жерде. Сол біздің енді осы табысымызда осы айлығымызда осы мал, осы малдың етін сатамыз, жүнін сатамыз. Сосын жаңағы соның сүтін сатамыз, қолымыздағы келініміз. Сиыр сауады, соны сатамыз. Мал шаруашылығы оның өмірінің мәні, атадан балаға жалғасқан дәстүрі. Осындай жандардың арқасында қазақ даласында еңбектің қадірі мен рухы мәңгі сақталады.